арма құрметті көрермен жүрекке от арманға қанат жанымызға шабыт сыйлаған сара сарасөз бағдарламасы сіздердің назарларыңызда студиямыздың бүгінгі қонағы қазақстан республикасының еңбек сіңірген қайраткері мұхтар әуезов атындағы қазақ ұлттық драма театрының қоюшы режиссері алма кәкішева ханым алма ханым қош келдіңіз біздің студиямызға рахмет иә yeah, сізді де асыға күттік десек артық болмас сіздің өзіңіздің әкем театрда орныңыз бөлек осы биылғы маусымда сіздің қандай шығармаларыңыз ә, театр сахнасында көрсетіледі біріншіден енді мынау маусымның ашылуы бұл өзі театрдың үлкен мерекесі ғой ол мұхтар әуезовтың қарагөз қойылымымен ашылады бірақ ол біздің жас режиссер елік нұрсұлтанның қойылымы ұлы әуезовтың мерейтойына байланысты сол көзбен ашамыз деп отырмыз ал өзіме келетін болсақ ыыы ұлы тағы бір үлкен жазылған бірақ еш жерде қойылмаған пьесасы бар ахан зайра деген сол спектакльмен жұмыс істейтін шығармын деп отырмын әуезов театрында драма өнерінің бас театрының бірі бір театрдың өзінде сіз дулат исабековтың жүз жылдық махаббат жүженоғлының көшкін серік асылбековтың империядағы кеш және Есіміфтің таңсылуын қойдыңыз бұл әртүрлі тақырыптағы шығармалар бірақ әрбір спектакльдің көтерген жүгі ауыр дегенмен сіздің өзіңіздің кемелденуіңізге қандай дүниелер ықпал етті енді бұл ұзақ процесс жалпы режиссура өзі бір ерекше өнер ғой болғанда режиссер деген ол ұйымдастырушы ғой мен жалпы актер мамандығынан гөрі сол мамандыққа бейім болдым бала кезімнен өзі бірінші себеп болған енді менің ұстазым ұстазым деп айта аламын бұл әзербайжан Мадевич мамбетов әуезов театрына келген кезде мені актриса ретінде алған енді осы сұраныстар ішкі жаңағы өзімнің соған байланысты болу керек мен әзекеңе айттым мен сізге ассистент болып көрейінші деп ол маған бүйтіп қаратты, әрине боласың отыр менің қасымда деп отырғызып қойды сонан бір еркіндік пайда болды да ана кісінің үлкен сенім иә сенім ол кісі енді бұл енді тұлға ғой ол маған бала мынау қайдан келген қыз деп қараған жоқ кәдімгі мені өзінің бір профессиональный досы ретінде қарады да маған сонын сөйтіп мен өз ойымды еркін айтатын болдым ол кісіге ол кісі тыңдайтын болды мені артынан өте сырлас болдым ол сіз актерлық шеберлікті меңгеріп театрда жұмыс істеп рөлдерді ойнап ішкі жағынан барлығын сахнаның қыр сырын түсініп содан кейін режиссураға келдіңіз ол өте үлкен дүние кез келген адам актер бір адамның тағдырын ойнап шығады енді ол түсінікті партнермен сахналас адаммен тілін табуы онымен ә, бір үйлесімде болуы ал енді режиссер адам бірнеше тағдырды ой елегінен ғана емес жүрегінен өткізеді сіз өзіңіз Бір неше кейіпкердің тағдырын ғұмырын жүрегіңізге қалай сыйдыртып жүре аласыз қаншалықты қиналатын кездеріңіз бола ма меніңше жалпы мына суреткер оған жай дүние кездеспейді өмірінде ол бәрі белгі режиссер бір затты болатын затты жалпы кішкене ертерек көру керек біреудің тағдыры hmm. я болмаса өмірдегі уақиға жадыңызда сақталып қалғанын қалайсыз иә кейін спектакль барысында әрине, қойған кезде оның әрине мысалы да. мен анау көмбе нанды қойған кезде бір сөз жоқ ол бір роль бар жас келіншек ыыы ә, күйеуі соғысқа кеткен бір күн өмір сүрген екеуі артынан күйеуі қайтыс болған енді сол келіншектің тағдырын қалай шешуім керек деп ойладым сөз жоқ ол жерде енді ол адам баласы ғой оның да өмір сүргісі келеді тұратай апайымның иісіа білесіз ғой енді қазақстанның халық бір уақиға айтқан осындай бір қолы жарым болып қалған бір үлкен апай болған екен енді соғыс кезінде соның тағдырын айтты да сонда өзі мәңгілік қалу үшін ешкімге осы қатып қайтыс болғаннан кейін бұл енді қазақтың әйелдерінің өзінің бір бейнесі бейнесі ғой енді қайнап тұрған құртқа барғанда қолын салып алған содан өмір бойы тұрмысқа шықпаған солай қалған сол сияқты тағдырларды естіген кезде оның бәрі сіздің көз алдыңызда миыңызда қалу керек кинолента сияқты кейін спектакльдерге ол өте керек болады 21 бірінші ғасыр әсіресе қазақ театры бүгінгі күні ә, театрдың өзінің дәстүрі бар қалыптасқан және жаңашылдықты қоса өріп спектакльдерді қою керек қой енді бүгінгі күні сіз талай кезеңдерді басыңыздан өткердіңіз деп ойлаймын кезіндегі цензура министрліктен келетін ұнататын ұнатпайтын ә, жандар кей ол әділ болатын кей кездері ә, әділеттік орнамай қалатын тұстар болатын бүгінгі күні режиссерға еркіндік берілді осындай тұстар өзіңізді қуанта ма жалпы театрдың бақыты да соры да ол режиссер болу керек режиссер болмаған театрда ештеңе болмайды дегенмен де додиннің театры бар ғой ефремовтың театры бар М солай бол доронинаның театры доронинаның театры бар сондықтан волчик Те... театры бар мамбетовтың театры болды бұл шығармашылық оның басында режиссер отыру керек Режиссерсіз театр болмайды мына Азербайжан мәдиевичтің бір кереметтілігі енді ол қазақ театрының алтын ғасыры ғой жетпісінші сексенінші жылдар сонда жиырма жылдың ішінде қазақтың кәсіби алғаш режиссерларының бірі сол кезде ғана келіп жатыр ғой енді бірақ оң жамбасына қарай керемет драматургия пайда болды одан кейін өзімен жұмыстас болатындай қазақтың мықты актерлары Асан әлі ағамыз бар сәбит ағамыз бар әнуар молдабековтар ыдырыс ноғайбаев фарида шарипова сонда енді әрине әр спектакльде қазақ өзі сөзге тоқтаған ғой сөзге қатты мән берген ана ана жер ана спектаклінде сәбира Майханова апамыздың қандай барқырап даусы шығып тұрса да сондағы монологтары кез келген адамды тебірентпей қоймайтын әрине фарида апамыз екеуі екі түрлі ойнайтын бірақ ә, дегенмен осы ә, кезінде ол кісі сондай мүмкіндік берсе керісінше сөзді көп ойнатуға көрсетуге ал кейін айман шолпанды қойған кезде мұхтар әуезов атамызға десек те артықшылығы жоқ енді керісінше пьесасын қысқартып тастады мысалы әрине сонда мен ойлаймын да бүгінгі күні ә, драматургтер оған көнер ме еді көнбес пе мына зиялы қауымның сол кездегі ұлылардың көркем мінезділігін айтқым келеді алма апай қараңызшы соған жаңағы жас режиссерға ешқандай кедергі келтірмей соны ақтап отырғанын түсініп өзінің сөзін қысқартып отыр мына сіз мм ә, пьесаны сахналаған кезде сөздерді қысқартқан тұстарыңыз болған болар енді әрине болды ғой мына ә, драматург түсіну керек драматургия ол басқа дүние режиссердің да бірінші құралы ол әрекет сондықтан енді кейбір келіспейтін адамдар болады алтын сөздерім қайда қалды деп мен бірақ ойлаймын мен ол алтын сөздердің бәрін әрекетке айналдырдым жауап бере аламын мына өзіңіз дулат ағамыздың пьесасын қойдыңыз жүз жылдық махаббат деген сол кезде біраз сөздерін қысқартқанға ұқсайды қысқарттыңыз сонда ол кісі айтыпты ғой сөздерім өзгерген оқиға мүлдем басқа деген сын айтыпты сол сәтте қалай аман есен шықтыңыз <laughs> мен сізге айтайын мынау біз егемендік алған кезде керемет бізде бір жақсы уақыттар болды сонда әбіш кекілбаевтың мен төрт бет жазылған алаш туралы жазылған газеттен ә, жас алаш па егеменді қазақстан ба білмеймін бірақ сол төрт бет толған соны оқыдым со отырдым да жыладым неге мен осы тақырыпты осыған дейін білмедім оның ішінде бәрі бар енді бәрі ұлылардың бәрі бар сонда мағжан да менің көзіме түсті мағжан туралы ешқандай дерек болған жоқ қой онан кейін мына әуезов атындағы өнер өнер және, және әдебиет әдеби әдеби институт. әдеби институтының жалпы осы мағжанды зерттейтін адамдар өте көп материалдар берді сондықтан мағжан менің ішімде бірге жүрді артынан осындай бір жағдай болды да ол спектакль маған берді бірақ тез қоюым керек болды бірақ мен өзімді дайынмын деп ойладым сондықтан маған оның э, спектакльдің аты өйтпесем мағжан бола деген болатын артынан біз автордың өзі айтты алма осыны жүз жылдық махаббат деп ауыстырсақ қалай болады жүз жылдық махаббат десеңіз жүз жылдық махаббат болсын бірақ ол махаббат қайдан туды мағжаннан туып тұр ғой мағжан бірінші ақын менде сол мағжан мен үшін ақын болу керек болды сонда злиха ашылатын болды осы жөнінде әрине ол екінші актіге қарсы болды көп жерден анау сталинмен кездесті горькиймен бірақ менде ол брюсовтың оқушысы ғой ол сталинмен жаңа Горкидің табақтас болса бұл келе салып жазушылар одағының бірінші хатшысы болып дөпете түсер еді бірақ мағжан басқа жолды таңдады сондықтан ол басқа мағжан болу керек сондықтан әркім өзінің мағжаны үшін күресті күресті бірақ екеміз кейін дұрыс деп таптық бірақ мен түк ренжіген жоқпын өйткені мен ол жерде таза жұмыс істедім шын жүрегімнен ұйықтамай мағжанның жолы ауыр ғой екі рет ақталмады ол кісі алпысыншы жылы да ақталмады кейін енді мына злиха деген енді сұмдық әйел ғой енді жүзге келіп соңғы кітабын қолына ұстап барып Ақтабы. о дүниеге аттанды мағжандай адам күнде туа бермейді ғой айдан алқа жұлдыздан жүзік тағар едім деп, сөз шықпайды ғой мағжанда мүмкін мен ойлаймын егер осы бір уақыттарда бос уақыттар болатын болса сол кездерде мағжанның поэзиясынан үлкен бір ә, көркем шығарма дайындасам ба деген арманым бар mm -hmm. жалпы мағжанды қойғаннан кейін мен ойладым қалған спектакльдерді қайтем мен осы алашты қойсам қалған ғұмырыма жететін шығар деген Шын, ой туды шынын айтқанда әрине біз жаңа қазақстанды құрып келе жатырмыз бірақ күні бүгінге дейін алаш зиялылары туралы айтуға егемендікті алсақ та көпке дейін ондай мүмкіндік бізге берілген жоқ қой оны зиялы қауым өкілдері бәрі біледі оған не себеп екені де түсінікті енді енді міне ғылыми жұмыстар әрине болды бірақ мысалы көркем фильм күні бүгінге дейін әлі жоқ Алар зиялылары туралы тек телехикая ғана түсірілді дегенмен бұл қолға алатындай ақ дүние бүгінгі ұлттық ыы ә, дәстүр мен жаңа технологиялар үндестік тауып жатқан театр ғой енді ә, оны біз өзіңіз қойған таңсылудан көреміз керемет әдемі эпикалық туынды бірақ жаңашылдық дегенді театрда жаңаша көзқарас дегенді өзіңіз қалай түсінесіз менде суретші болған қабыл халықов екеуміз үнемі көп спектакльде бірге жұмыс істейміз осы әңгімені маған әкелді де өзі алты ақ бес бет сосын ғарифолла есім осы алматыға келген екен біздің ұлттық ұлттық кодымыз не екен деген бір сұрақ туды да маған и ана әңгімені оқыдым да сол елестеді маған міне осыдан мен осыны шығаруым керек деген бір ой туды менде содан кейін бар ғарифолла есімге жолыққан кезде ол кісі түк қабылдамады мені қарады да қойды не істейін деп жүрсіңдер ол болмайды ештеңе деген сияқты сосын ал не айтқың келеді деп маған сұрақ қойды да сосын бар, мен айттым осы ұлттық кодты осы спектакль арқылы көрсеткім келеді аға дөші, деп сөйтіп едім енді философ қой бірден түсінген болу керек жарайды деді онда жарайды келісімін берді кейін енді қызық ол өзі көрген сайын таңсұлуды маған айтады ыңғи өзгереді ылғи өзгерте бересің ба алма қалай уақыттарың жетеді дейді де мен ойлаймын енді әр көрген сайын әртүрлі қабылдайды ол спектакльді бұл жерде біз қабыл екеуміз жаңаша жаңағы ыыы ә, жарық мынау мәселесінде біз бір өзгеріс әкелейік дедік те бұл әрине өте қиын болды ойнайтын героиням менің ән айту керек би де билеу керек ыы ә, домбырада тарту керек анау ыыы ә, аспаптың бірнеше түрін ойнау керек соның бәрін ойнап шықты біздің актрисалар дегенмен де қазақ қыздар талантты ғой біз бұл спектакльді бір ай жиырма күнде шығардық соны мынау ерекең еркін жуасбековтың осы спектакльге қосқан үлесі керемет Ү -ү -ү. маған қобыз керек жарайды дейді маған жиырма қылыш керек деймін маған анандай костюм ол кісі маған жарайды алма болады дейді сонымен бір қан майдан болды адам көп кетпейді спектакльден кейін адамдар мынау сондай оқиға жүз жылдықта да болды мың адам мен өзім осы өзі жерде отырдым Мұн отыратын жер жоқ қай жерге барып отырайын десең отыра алмайсың сосын халық біткеннен кейін алаш алаш деп айқайлады ғой бұл бір керемет сенсация болды ал енді таңсда планерка болып жатқан кезде е, біз есеп береміз ғой енді спектакьдердің қанша адам болды yeah, қалай өтті. қалай өтті деген сонда залда сондай сұмдық тыныштық болды ешкім сөйлемей қойды әй екі, екі минуттай тыныштық болды сосын әрі қарай жалғастырып кеттік мына жаңашыл дүние жаңа бір жасаған ол көпке дейін онша қабылданбайды кейіннен енді ол дүниежүзілік фестивальға қатысты астанада жақсымақтанғаннан кейін болды ғой енді солай болып жатады енді ең... ерекше ә, тағдырыңыздың сыйы деп айтуға да болатын шығар әзірбайжан мәди сияқты адамдардың қасында жүргеніңіз анау фарида шарипова сәбира майқанова ә, зәмзәгүл апайларымыз одан қалды болат атабаевтың қасында жүріп біраз дүниені меңгеріп ол философиялық тұрғыдан қалай ыыы ә, пьесаға келетіндігін ол кісінің көзқарасы қандай болуы мүмкін оның да түрлі енді өзіндік тағдыр ретіндегі сіздің тұлға ретінде қалыптасуыңызға игі әсерін тигізді ғой мысалы атабаевтың қара көзі менің көз алдымда әлі ол бір ерекше қойылым болды ен содан бері міне енді маусымды жаңа қара көзбен ашып жатсыздар жалпы театр ол енді тірі организм ғой ә, содан кейінгі қойған спектакліңіз мына серік асылбековтың империядағы кеш бұл енді жай империя емес ә, империя мейрамханасында болып жатқан жаңа қазақтың түрі осы спектакль туралы айтып беріңізші мынау серік асылбеков деген адам танымайды мен ол кісінің сол кезде осы пьесасының үлкен жүлде алғанын да білмейді мен. бұл спектакльді негізі біздің Исаға не қоямын деп жүрген ес жалпы есаға өзі бір дархан адам ғой он алма осында бір керемет пьеса келді өзім қоямын деді жарайды не деген пьеса екен деп оқуға бола ма деп оқы деп деді. бір уақытта айтты Осы қыз мұңы деген спектакль қоямын сен осы империяны қой деді маған мен қуанып кеттім жарайды дедім өзі күні түні біз театрда болдық әйтеуір қара терге түсіп кешкісін тіліміз салақтап үйге қайтамыз онан кейін анда санда авторға звондап қоямын мен өзгертіп жатырмын десем айналайын өзгерт өзің білесің ғой деп қояды көйді маған ә, болып ті, деді. е жарайды болыпты дедім и аяқ жағын өзгертіп тастадым ана ақырғы сахнаны баланың ана аварияға ұшырады сөйтсем ол айтып едім айналайын осы менің есіме қалай кірмеді екен ай ғажап екен осы автордың сондай бір ішкі мәдениеті жалпы серік асылбеков өте талантты адам әлі қазақ оны танымай атыр. жалпы драматург ретінде ол кісінің бір е бекзат адам екен ақтөбеге барып көрсеттік ос спектакльді көрерменге ұнады ғой деп ойлаймын он минут қол соқты қандай тамаша енді ол сіздің еңбегіңіздің жанғаны сосын алма ханым сіз өтте бір ісіңізге берік өз ісіңізді керемет жақсы көретін мына сүйіспеншілік деген өз ісіне деген махаббат деген сезім деген дүние ол бір ерекше ғой ешқандай ақшаға сатып алынбайтын дүние себебі өзіңізбен мына пікірлесе отырып осының барлығын сезіп отырмын мынау көмбен аңға байланысты мәдина омарованың тамаша шығармасы бағана өзіңіз бір айтып кеттіңіз ғой кейіпкеріңіз турасында соғысты көрмесеңіз де бұл өте бір сәтті шыққан спектакльдердің бірі ана өзіңіз айтқан талай тағдырлар өмірде естіген әңгімелер көзіңізбен көрген ескінің адамдары әжелеріміз одан қалды сахнада жүрген біздің сахна саңлақтары бетке ұстар сол кездегі үлкен тұлғалар солардың ойнаған бәрі сізге үлкен бір тәжірибе болған болар жиырма жеті күнде қойылған спектакль ол бірақ мадина мүм, мадина деген бір талантты қыз бұл спектакль енді бәрімізге ұнады мен соның басы бір мынау шешеммен соғыс болып жатты ғой сол кезде сонда бір видео көрдім де мен бір бала көп кішкентай арқасына қарындасын салып ана танкілерден қашып бара құт құрттай төртте ме бірақ қарындасын тастамайды да артына сол маған қатты әсер етті соны жылап бара жатыр танкілер өтіп бара жатыр бала жылап бара жатыр арқасында анау қарындас махаббат mm -hmm. деген осы сонан кейін барып мәдина екеуміз осыны айтып едім мәдина да жылады мен де жыладым екеуміз отырып алып ал сахналарды бірінен соң бірін жаздық менде алпысыншы жылғы перзентпін ғой менде білемін шет көрдім баласы жоқ адамдар өте көп болды балаға зар біреудің баласын асырап алу өте көп болды сол кезде сол сияқты мына шал да қалған ғой бұл біздің даланың кәдімгі рыцарі ғой бұл адам сөйтіп жүріп бәрінен айырыла жүріп бірақ ана кішкентай баланы өзінің атын беріп бүкіл ұрпақ жалғасу бұнда енді актерлар да жақсы жұмыс істеді бір роль бір рөлге ұқсамайтын болды көбіне жастар болды бірақ сондай еліктірудің арқасында ма әйтеуір сол спектакль өте тез уақытта дүниеге келді мынау өзіңіз өзіңіз болашақта жалпы қандай туындыны сахналағыңыз келеді мағжан туралы айттыңыз ғой біз абайды көп қоямыз абай туралы өте пікір көп бірақ абай әлі бізде тұңғиық тұңғиық енді мен жалпы ойлаймын абай ағартушы дедік ақын дедік енді хақым деп енді мағжаннан артық ешкім айтқан жоқ оны но дегенмен хақым болғаннан кейін енді ол абай мен үшін ол жан мен тән егер кейінірек ойлаймын енді соған енді миым жетсе ақылым жетсе кейін бір абайды қойсам ба деп ойлаймын кейінірек қазір емес сіз мына актерларға образға ену үшін режиссер ретінде көмек қаншалықты көрсете аласыз режиссерлар әртүрлі ғой мысалы кинода да театрда да ондай режиссерлар бар текстті бер қойып актердің өзі алып шығады ал сіз еркіндік бере отырып оларды бір сара жолға саласыз ба егер спектакль қой, қойдым ғой мен сол жерде үш актер ашылу керек музыка болу керек бір жаңалықтар болу керек мен сол таңсұлуымда да ыыы ә, да мына мадина омарова драматург ретінде мен үшін ашылды басқалар үшін де одан кейін әсел омарова композитор ретінде қазір бүкіл қазақстанның режиссерлары әселмен жұмыс істеуге дайын сонан кейін сіздің спектакліңізде екі үш актер ашылу керек әртіс ретінде егер сол орындалса онда спектакль болды деген сөз алма ханым мына кезінде әшірбек ағамыз бекер айтпайды ғой жалпы кез келген кино өнері де театр өнері де осы үштіктен тұрады драматург режиссер және актер дегендей осы үйлесім болмаған кезде осы үш тұлғаның үйлесімі бір арнаға келіп тоғыспаған кезде әрине шығарма ондай бір бетке ұстар жүрекке қонымды туынды болып шықпайды ғой шатаспау керек роль беруден мен өзім театрды өте жақсы білгендіктен жалпы бір жұмыс істеп тұру керек алтыншы сезім үшінші ә, көзің ашылып тұру керек роль берер кезде о сенің танысың да туысың да ешкім емес болу керек бірақ ол талант болу керек соған сенуім керек қазір жастарымыз көбі шетелге барып біліктілігін арттырып жатыр қазақ театр режиссурасының деңгейі өсті деп айта алатын болармыз сену керек уақыт керек Бұлай сөйлейтін адамдарға таң қаламын сол кезде күшті болған қазір түк деген көрмей жатыр иә ол өте бір ыыы дұрыс да сыңар жақ пікір деп ойлаймын өйткені себебі өзі өнер бірқалыпты емес қой оның асып тасатын кезі болады тоқырауы болады мысалы сіз атырау театрының режиссерін театрі... ә, театр... керемет спектакьр ә... көре чеховты қалай қойды өйтіп орыстар да қоя алмауы мүмкін оны мен ашық айта аламын осы орайда алма ханым сіз кезінде адам аласы ішінде деген спектакльді көре алдыңыз ба жоқ па ба? басты рөлде досекең ойнады островскийдің мм mm -hmm. на всякого мудреца довольно простоты иә yeah, сонда роза Шербекова апайымыз екеу керемет ойнады сонда малый театрдан мәскеуден кәдімгі режиссер шақырылды өкінішке орай мынандай техникалық жағдай болған жоқ сол бір жерде таспаға түспей қалды мысалы мәкіл құланбаев бейбіс апамыз ыыы ә, аққағаз ә мәдиевна апа роза әшірбекова ы ә, досекең бәрі ойнайды керемет спектакль болатын тіпті сол кезде өзі айтқаны бар біздің театрдан сіздер асып кеттіңіздер мына актерлық шеберліктің ана жердегі ансамбль қарым қатынас бәрі бір керемет болып еді енді қалай мұхан деген жігіт бар тұманов деген атырау театрында орал театрында керемет бі, оның жәмилясы қандай керемет жалпы жақсы дүниені жақсы деп айту керек негізі мына кез келген режиссердің өзінің бір пьесаны ы ә, таңдауда өзіндік бір көзқарасы бір жолы бар болатын болар деп ойлаймын өзім сізді ең алдымен не қызықтырады тақырып па тақырып ол іште жүреді мида жүреді актер болу керек актерді көру керек ах осыны ары бір саттан өткізіп жіберу керек деген осыдан шығады мына кезінде әнуар ағалар фарида апайлар ә, асанәлі ағаларымызға ыдырыс ноғайбаев ағамызға арнап спектакльдер алынатын яғни кейіпкерге арнап герой героиняға арнап пьеса алушы еді сіз дегенмен сол үрдістен әрине алшақтаған жоқсыз иә ойыңызда үнемі жүреді үнемі жүреді әуезов театры көрінгенге еліктейтін театр емес ы жаңағы эксперимент ол әр қойған спектакль ол эксперимент мен үшін оның онда бәр элементті онда модерн де бұл авангард та бар оның ішінде оның ішінде кубизм де кіріп кетуі мүмкін бүкіл измдер болуы мүмкін сондықтан енді негізі жастар үшін әрине ол соғылады құлайды мм құлайды сондай кездер болу керек өту керек ол процесстен сосын экспериментке барады жаңа ой туғызғысы келеді ол дұрыс қой ол дұрыс мен үш уақытта оны дұрыс емес деп айтпаймын жаңалық ол әр уақытта керек мынау қандай олы дүние деп айтар едім ұстаз болу әркімнің қолынан келе бермейді сіз ұстаз бола тұра мына жастарға үлкен қамқорлығыңызды көрсетіп жүретіндігіңіз осы әр сөзіңізден байқалып тұрады сол үшін мен сізге өте үлкен ризашылығымды білдіргім келеді бүгін уақыт тауып біздің студиямызға сара сөзімізге келгеніңіз үшін көптен көп рахмет осы әкем театрмен бірге жасай беріңіз рахмет саған қарагөз құрметті көрермен бүгін студиямызда сырлы сұхбат құрып бізді керемет әсерге бөлеген өз заманының талғампаз да дарынды режиссері қазақстан республикасының еңбек сіңірген қайраткері алма кәкішева бүгін студиямызға уақыт бөліп келгеніңіз үшін алғысымызды білдіреміз өнеріңізбен биіктей беріңіз ал біздің хабарымыз осымен аяқталды эфирде келесі кездескенше аман сау болыңыздар